Сәлеметсіздер ме оқушылар? 5-ші сыныпқа арналған жаратылыстану пәні бойынша сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі сабағымыздың бөлімі, екінші бөлім ғалам, жер, адам деп аталады. Тақырыбы жер ғаламшарының пайда болуы, жердің құрылысы мен құрамын атау. Оқу мақсаттары: жер ғаламшарының пайда болуын түсіндіру, жердің құрылысы мен құрамын атау. Бүгінгі сабағымыздан күтілетін нәтиже: жер планетасының пайда болуын түсіндіре алу керек кез келген оқушы, жер құрылысын атап суреттен көрсете алады, жердің құрамын біледі. Бүгінгі сабағымызда тірек сөздер: эра, дәуір, эволюция, жер, геохронологиялық кесте, геологиялық эра, архей, протерозой, палеозой, мезозой, кайнозой деген сияқты эралармен танысамыз. Жер қыртысы, оның құрылысы, мантия, ядро, литосфера, жер сілкінісі, цунами деген ұғымдармен танысамыз. Оқушылар, мына сұраққа жауап беріп көріңізші балалар. Ежелгі адамдардың жердің пайда болу туралы түсінігі қандай болған? Біз жалпы жер туралы не білеміз? Дұрыс айтасыңдар балалар. Ежелгі адамдардың жердің пайда болу туралы түсінігі, олар бір белгісіз бір әлемдегі бір тылсым күштің әсерінен пайда болды, немесе жерді Құдай жаратты деген сондай түсінік болған. Мысалға, мына суреттен көріп отырғандарындай, ежелгі үндістердің көзқарасы жерді үш үлкен тіл ұстап тұр деген. Ол жаңа дөңес дискі деп санаған жер тілдің үстінде тұрған. Ал сол пілдер орасан зор тасбақаның үстінде тұр деп есептеген. Ал мұхитты иілгіш киелі жылан қоршап жатыр деп жорамалдаған. Немесе кейбір басқа халықтар мысалға мұхиттың бетінде алып үш кит тұр, оның үстінде жаңа жер орнасқан деп есептеген. Болмаса жаңағы ежелгі мысырлықтардың түсінігі бойынша жаңағы аспан құдайы, жер құдайы, су құдайы деп жаңағы бөліп осылай аңыз арқылы түсіндірген. Әлемнің тылсым күштер арқылы пайда болу туралы аңыздар өте ұзақ уақыт бойы өмір сүрді. Тек 18-ші ғасырда ғана жердің шығу теориясының ғылыми негізі қаланды. Жалпы жердің шасы 4,5 миллиард жыл болып есептеледі. Осы жердің пайда болу туралы көптеген ғалымдар: Пьер Симон Лаплас деген, Бюфон деген, Шмидт деген, Эммануэль Кант деген ғалымдар жердің пайда болу туралы өздерінің жорамалын гипотезін айтты. Жалпы гипотез дегеніміз не? Грек сөзіне аударғанда ол белгілі бір құбылысты түсіндіру, яғни жорамалдау, болжамдау, тұжырымдама жасау деген мағынаны білдіреді. Мысалға жердің пайда болу туралы болжамдарда неміс философы Эммануэль Кант жер шаң бөлшектерінен тұратын, бір-бірімен тартылыс пен итеріс арқылы шеңбер бойынша жылжитын тұманнан пайда болды деген болжам ұсынған. Немесе академик Шмидт ғаламшарлар күн өзіне қосып алатын қатты бөлшектерден пайда болатынын ғылыми дәлелдеген. Немесе француз математигі және астрономы Пьер Симон Лаплас жер біртұтас тұманнан пайда болды деген болжам ұсынған. Сонымен қатар басқа да ғалымдардың болжамдары болған. Үлкен жарылыс теориясы деген болжам болған. Яғни ғаламшарда үлкен жарылыс болып, соның әсерінен, соның ұшқындарынан ғаламшарлар пайда болды деп есептеген. Немесе Бюфонның жаңағы болжамы бойынша жаңа күнге күнмен бір белгісіз дене соқтығысқан кезде сол күннен тараған ұшқындардан өзге ғаламшарлар пайда болды деп есептеген. Күн жүйесінде планеталардың пайда болу кезеңдері немесе газды шаңды бұрқылықтан қазіргі жерге дейін дейді. Мысалға, шын мәнісінде жаңа Эммануэль Канттың айтқаны бойынша жер газды шаңды тұмандықтан нығыздалып жер пайда болды деген ұсыныс ұсынған. Күні бүгінде осы ұсыныс өзекті болып саналады. Сол сияқты айналмалы жер шары алғашқы айналмалы жұлдызды шаңнан қоймалжың тау жыныстары қалыптасқан. Кейін ол осы қоймалжың тау жыныстарының бір-бірімен соқтығысуынан жер отты шарға айналған, қатты қызып отты шарға айналған. Кейін ол бірте-бірте суынып жер пайда болған деген ұсыныс айтқан. Міне осы Эммануэль Кант пен жаңағы Лапластың теориясы кішкене шындыққа жанасады болжам. Сондықтан осы Кант Лапластың теориясын негізге алады. Енді жердің құрылысына тоқталайық балалар. Жердің құрылысы негізгі үш бөліктен тұрады. Ең сыртқы қабаты
жер қыртысы, жер қыртысы, одан кейін мантия қабаты, одан кейін ядро. Мантияның өзі екі бөлінеді, жоғары мантия және төменгі мантия деп. Мантия деген сөз латын сөзіне аударғанда жаңағы жамылғы шапан деген мағына береді. Одан кейінгі ядро, ядро жердің өзегінде орналасқан. Ядроның өзі ішкі және сыртқы ядро болып бөлінеді. Сыртқы ядро қоймалжың балқыған сұйықтық, сұйықтық, ал ішкі ядро қатты заттан түзілген. Яғни темір мен никельден түзілген деп есептейді. Жалпы жердің құрылысының жер қабатының қалыңдығы мысалы, жер қыртысының қалыңдығы орташа 35 км-ге жуық. Ол негізінен гранит пен базалттан түзілген. Мантияның қалыңдығы 2900 км. Ол қатты кремний жыныстарымен кремний және магний тотықтарынан түзілген. Сыртқы ядроның қалыңдығы 2250 км. Ол сұйық күйде болады, сұйық күйде. Ішкі ядроның қалыңдығы 1220 км. Ол қатты темір мен никельден түзілген деп есептейді. Сол секілді жер қыртысы үнемі қозғалыста болады. Қозғалыста болады. Иә. Жер қыртысы 7 ірі тақтаға бөлген. Неміс ғалымы Вегенер 7 тақтаға бөлген. Ол міне Евразия тақтасы, Евразиялық тақта, Үнді Австралия тақтасы, Африкалық тақта, Солтүстік Америка тақтасы, Оңтүстік Америка тақтасы деп жаңағы 7 ірі тақтаға бөлген. Бұл тақталар үнемі қозғалыста болады. Олардың жылдық қозғалысы 2-5 сантиметр. Сол қозғалыстың әсерінен әсіресе тақталардың түйіскен жерінде жер сілкіну құбылыстары болып тұрады. Сол сияқты жердің жасын көрсету үшін бүкіл әлемнің ғалымдары бірігіп жасаған геохронологиялық кесте бар. Гео деген жер, хронология жыл санау деген мағынаны білдіреді. Яғни жер қыртысының пайда болуындағы ұзақтығын көрсететін эраларға бөлінген. 5 эра бар. Архей, протерозой, палеозой, мезозой, кайнозой. Эралардың өзі дәуірлерге бөлінген. Дәуірлерге бөлінген. Архей мен протерозойда дәуір жоқ, ал палеозойда 6 дәуір бар. Мезозойда 3 дәуір бар. Кайнозойда 3 дәуір бар. Оның басқа тіршіліктің дамуы көрсетілген бұл кестеде. Жер қыртысы екіге бөлінеді негізінен. Мұхиттық жер қыртысы, мұхиттың астындағы атмосфералық жер қыртысы, яғни материктегі. Мұхиттың астындағы жер қыртысы өте жұқа болады. Тек екі қабаттан ғана тұрады. Шөгінді қабаттан және базальт қабаттан. Ал материктегі жер қыртысы қалың болады. Ол шөгінді қабаттан, гранит қабатынан және базальт қабатынан тұрады. Сонда мұхиттық жер қыртысы мен материктік жер қыртысының айырмашылығы неде екен? Бала, мына гранит қабатында екен. Гранит қабаты материктің астында бар, мұхиттың астында жоқ. Сол сияқты балдар жер қыртысы жаңа айтып кеттік қой, үнемі қозғалыста болады. Сол қозғалыстың әсерінен жер сілкіну процесі болып тұрады. Жер сілкіну дегеніміз не? Жер қыртысы мен жоғары мантиядағы кенет ығысудың әсерінен болатын жер асты дүмпулері. Ол үлкен апатқа келеді. Қалалар адамдардың жаңа қырылуына соқтырады. Сол сияқты цунами деген құбылыс болып тұрады балдар. Бұл цунами дегеніміз не? Су астындағы өте қатты жер сілкінуден немесе жанартау атқылауынан пайда болатын толқындар. Толқындар. Жер қыртысының құрамы өте күрделі балдар. Жер қыртысының 95% 10 химиялық элементтен тұрады балдар. Ол оттегі кремний, алюминий, темір, кальций, магний, калий, натрий, титан және фосфор. Балдар, енді мына бекітуге арналған сұрақтарға жауап беріп көрейік балдар. Жердің дамуы қай бағытта жүрді? Нұсқар қойындары, стерлік қойындары. Яғни газ тозаңды, заттар үйіндісі, жалын шашқан шар. Сосын геохронологиялық кесте дегенімізге анықтама беріңдер. Эра дегеніміз не? Анықтама беріңдер. Сол сияқты балдар, жердің ең жоғарғы жұқа қабаты жер қыртысы деп аталады. Жер қабығының қалыңдығы қанша орташа? Жер қабығының қалыңдығының астынан 2900 км-ге дейін қандай қабат таралған? Міне осы сөйлемдерді толықтырып анықтама бересіңдер. Үйге тапсырма параграф 7-8 мәтінді оқып 29 беттегі 2-ші тапсырманы орындаңыздар. Келесі сабақта кездескенше қош сау болыңыздар.